Саламатсыздар ма балалар, бүгін сендермен 5-ші сыныптағы өткен жай бөлшектерге және аралас сандарға амалдар қолдану тақырыбын еске түсіру үшін бірнеше есептер шығаратын боламыз. Кеттік алдымен мына есеп шығарайық. Так, бұл жерде жақша бар, азайту бар, көбейту бар. Бірінші не орын алады? Жақшаның іші орын алады. Жақшаның ішінде аралас сандарды азайту өрнегі тұр. Бұл жерде аралас сандарды бірден азайтуға болмайды. Бұл екеуін не істеуіміз керек? Бөлімдерін бірдей қылуымыз керек. Яғни ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Енді жай ғана ортақ бөлімге емес, ең кіші ортақ бөлімге келтіруге тырысу керек. Түсінікті? Бізге өзімізге есептеуге ыңғайлы болу үшін үлкен-үлкен сандар шығып кетпес үшін. Так. Мұнда нешеден береміз? 3-тен береміз. Толықтауыш көбейткіші. Мұндағы толықтауыш көбейткіш 5 болады. Сол кезде 3 бүтін жақшаны ашып қояйық. 15'ten, yani 3'ti 5'ye bitemiz o. 15, 3'ti 1'ye bitemiz, 3 bulut. Azaytu, 1 bütün 5'te 3'ye bitemiz ne buladı? 15, 5'te 2'ye bitemiz, 10 bulut. Kübitu 15. Al indi karandaş, aralı sandarda azaytkan kese bütün bölükten bütün bölükte azaytıp, 2 bulut. Sosun bölümderi özgürmette, bölüm 15 öp kalatta, alımdan alımın azaytamız. 3'ten 10'da azaytığa bola mı? Болмайды, азайта алмайсың. Сондықтан жердегі 3 бүтіннен 1 бүтінді алымына жібересің. Айында мына жердегі мына араласандағы 1 бүтін неше бірдей бөлікке бөлінген? 15 бірдей бөлікке бөлінген. Яғни, 1 бүтінін жіберсең, онда мерге 15-ті жіберемін деген сөз ғой. Түсіндің бе? 15 бөлікті жіберемін деген сөз ғой. Сонымен тең дейміз де, 3 бүтін емес, 2 бүтін қалады. Иә? Ал оның 1 бүтінін, яғни 15 бөлікті неге қосып жібереміз? 3-ке қосып жібереміз. Солай ма? Азайту қайтадан 1 бүтін 15-тен 10. Көбейту 15. Тең. Енді мұнда не болады? Жазайық ә, бәрібір. Мынау асықпай созып жазып отырмын, сендерге түсінікті болу үшін. Түсінікті? 2 бүтін 15-тен неде не болады? 18 бола ма? Азайту 1 бүтін 15-тен 10 болады. Көбейту 15. Тең. Жақшаның ішінен не шығады? 2-ден 1-ді азайтамыз. 1. Бөлімі 15 өзгермейді. 18-ден 10-ды азайтамыз. 8 болады. Көбейту 15. Тең. Аралас санды натурал санға болсын, жай бөлшекке болсын, бірден көбейтуге болмайды. Аралас санды неге айналдырамыз? Бұрыс бөлшекке. Сол үшін бөлімі 15-ті өзгертпей жазамыз да, 1-ді 15-ке көбейтсе қанша болады? 15 болады 15-ке. Мына 8-ді болсамыз 20 3 болады. Сонда 15-тен 23 деп жазамыз. Мынаның орнына. Көбейту 15 дейміз. Бұл жерде 15-тің бөлімінде не бар? 1 бар деп ойлаймыз ғой, түсінікті? Сонымен 15 пен 15 қысқарады. Мұнда 1, мұнда 1 болады. Жай ғана не шығады сонда? 23 шығады. Енді мына есеп шығарайық. Так. Кеттік. Мына жерде қанша амал бар? Бөлу бар, қосу, бөлу, қосу, жақша, азайту, жақша, азайту, бөлу бар. Кеттік. Енді бұл жерде бірінші амал, екінші амал деп есеп шығарсақ болады. Немесе тең-тең деп жалғастырып шығара берсек те болады. Біз мына жерде тең деп жалғастырып шығарамыз, иә? Кеттік. Мына бөлуді орындауымыз керек. Бұл жерде аралас сандарды бірден бөлуге болмайды, оларды бұрыс бөлшекке айналдырамыз. Сонда мынауымыз 1/92-міз 9-дан қанша болады? 11 болады. Себебі 1 мен 9-ды көтеріміз 9, оған 2-ні қосамыз 11. 9-дан 11. Бөлу. 3-тен бөлім өзгермейді ғой. 3 пен 3-ті көтеріміз 9, 9-ға 2-ні қосамыз 11. Қосу. Мына санды, аралас санды біз мына жақшаның ішінен шыққан санға бәрібір бөлеміз ғой. Сол үшін мына аралас санды бұрыс бөлшекке айналдыра береміз. 5-тен 4 пен 5-ті көтеріміз 20, 20-ға 2-ні қосамыз 22. Бөлу. Жақшаның ішінде мына екен ортақ бөлімге келтіруіміз керек. Ортақ бөлімі, ең кіші ортақ бөлімі 10 болады. Сол үшін мерге 2-ден береміз. Кеттік. Сонымен не болады? Жақша ашылған. Мына жерде қосатын бүтін жоқ, оған 2-ні қосамыз. 2 қалай береді сонымен? 2 бүтін бөлімі 10 болады. 7 қосу, мына жерден не шығады? 2 мен 3-ті көтерсең 6 болады. Азайту. Жақшаны ашамыз. 17-ден 3 дейміз. Азайту. Мына араласанды бұрыс бөлшекке айналдырамыз, себебі оны 11-ге бөлуіміз керек біз. Кеттік. 17-ден 1 мен 17-ні көбейтесің 17, 17-ге 16-ны қосамыз 33 болады. Көбейтуге айналдырамыз бөлуді. Мына 11-дің бөлімінде 1 бар деп ойлаймыз. Сол кезде бөлу көбейтуге айналғаннан кейін бөлуден кейінгі тұрған сан, яғни бөлгіш
кирсан бөлгүчтүн ордуна кирсан деп коесуң, яны мынан төңкөрөсүң, ал мен бөлүмүн ордуна ауыстырасың. 11'den 1 тең. Эми мына жерде бөлө алмайбыз. Бөлүүдө бирден орнуга болмайт, бөлүүдө көбөйтүүгө алабыз, э? Сол мен не болот? 9'dan 11 көбөйтүү 11'den 3 кошуу 5'ден 22 бөлүү болот. Мына аралас санды неге айналарабыз? Бурс бөлшөккө айналарабыз. Бөлүмү 10 өзгермейди. 2 мен 10'ды көбөйтөбүз канча? 20. Оган мына экинин кошумчасы канча болот? 13 болот. 20'га 13'ти кошсок 33 бола ма? Азайтуу мынау го. Ар кайсы жашан ичинде 17'ден 3 азайтуу 33 менен 11 кыскарат. Мында 1 болот, мында 3 тең болот. Сонда мына жерден 17'ден 3 чыкпай ма? 17'ten 3'ten azaytamız 17'ten 3'ten ne bolat? 0 bolat. Meyli, nerge 17'ten 3 çıkadı o nerine son jasıp koyuq. Teng. Mına jerde 11 men 11 kıskaradı. 1 bolat, 1 bolat. 9 men 3 kıskaradı. 3'ti 3'ke bölemiz 1, 9'ı 3'ke bölemiz 3. 20 äli erte, nereden 3'ten 1 çıkama? Kosu. 5'ten 22 bölü köbetüge aynaladı. Jene bölüden keyingi turgan sanının Al men bölüm oran ausa jirik. 33'ten 10 bolat. Mına 2'u kanday sandar, ker sandar. E? Mel, 33'ten 22 kıskara. 2'u de 11'ge bölünet. Mında 2, mında 3. 10 men 5 kıskara. 5'ge bölesin 1 bolat, 2 bolat. Sosun azaytu 0 de bilizu oyuqoyamız. Sebe 0'da azaytsan da azaytpasan da eşten özgermeyd. Ten. 3'ten 1 kosu. Erdin ne şadı? 3'ten 4 çıkama. 3'ten 4 çıkadı. Ten. Buna ekene kosu beremiz. 3'ten 5 bolat. Bunu arlasan aynalarımız. Burs başı komu. 1 bütün 3'ten 2 çıkadı. Şimdi buna tengdedi şarayık. Tengdedi şarıdı. Kalay istemiz. Nerede tenin on jağında, sol jağında 2 amal bar. Kosu jene köbetu. Osu ekeunin Kaysısı son orun oladı, köbeti son orun oladı. O yüzden mına örnek bizde köbetinde boladı. Mına bizde birinci köbetkiş, mına ikinci köbetkiş boladı. Mına köbetinin mäni boladı. Birinci köbetkiş belgisiz. Belgisiz köbetkişti tabu üçün ne istemiz kerek? Köbetinin mänin belgili köbetkişke bölümiz kerek. Ne bolmasa, mına köbetinde bolganıktan köbetuge öte karapay mısal keltiremiz. Esterinde bolsa. Kanday mısal? 2 köbeti 5 degen. Ойша мысал кетеребиз. Мынаны мен жазып отурам, бирок силер буну ойша істейсиңер. Тең 10 болот. 2нин орнунда мына, мынанын орнунда 2 тур, көбөйтүүнүн орнунда көбөйтүү, 3тен 1дин орнунда 5 тур, теңнин орнунда тең, мынанын орнунда 10 тур. Эми мына жерде 2 го, нерде турган, э? Мынанын орнунда турган 2. Осыны 2нин табу үчүн не істерин? 10ду 5ке бөлөтүн эдим, мынаны мынаган бөлөтүн эдим. Онда дал мына жерде мынаны мынаган бөлөмүз. Деп ойлойсуң да? Несесін енді? Y қосу 7'den 5 тең болады. Мынаны бірден неге айналдыра берейік? Бәрібір біз бөлеміз ғой. Сол үшін мына 2.9'дан 4 деп жазбайық. Бірден бұрыс бөлшекке айналдырып жазамыз. 9'дан қанша болады? 2 мен 9'ды көтеміз 18, оған 4 қосасың 22. Бөлу 3'ten 1. Сонымен Y қосу 7'den 5 тең болады. 9'dan 22 көбейту орындардан алсақ 1'den 3 болот, ол 3 деген сөз емес па? Енді 3 пен 9 қысқарады. 3-ті 3-ке бөлесің не болады? 1 9-ды 3-ке бөлесің 3 болады. Сонда 3'ten 22 бұл не деген сөз? 3'ten 22-ні 1'den аралас санға айналдырып жібереміз ба? Иә, айналдырайық. 7 бүтін 3'ten 1 болады. Енді қараңдар. Асын жазып қойыңыз бізге. Y қосу 7'ten 5 тең болады. 7 бүтін 3'ten 1 деп жазып қоясың. Енді бір амал қалды, е? Бұл бізде қосынды болмай ма, е? Қосындыда бірінші қосылғыш, екінші қосылғыш, мына қосынның мәні белгісіз қосылғыш табу үшін қосындының мәнінен белгілі қосылғышты азайтуымыз керек. Не болмаса, білмей жатсаңдар, мына қосындыға қарапайым мысалға келтіре саламыз. Мысалға 2 қосу 8 тең не болады? 10. Y'nin orunda ne tur? Y 2 tur. 7'ten 5'in orunda 8 tur. 7 bütün 3'ten 1'in orunda 10 tur. Y'nin orunda 2 tursa, mына жерде 2'ni табуымыз керек болып тұр ғой. Несесін 2'ni табу үшін 10'dan 8'ді азайтасың.
Тура сол сияқты сен мынадан мынаны азайтамын деп ойлайсың. Сөйтсе сонда y тең 7.3/1 азайту 7/5. Ортақ бөлімге келтіресің. 21 болады ғой ең кіші ортақ бөлімі. Мұнда 7-ден бересің, мұнда 3-ден бересің. Сонымен арғай. Былай жұрыштайын. Y тең 7.21/7 азайту 21/15. Жаңағы басындағы жағдайға кеп қалдық. 7-ден 15 азайтамаймыз, сол үшін есеміз 7.1/1 мында жібереміз. Ал мына жердегі 1/1 неше бірдей бөлікке бөлінген? 21 бөлікке, бірдей бөлікке бөлінген. Сол үшін мынаған 7-ге 21-ді қосамыз, не болады? 28 болады. Y тең 7.1 кетсе 6 қалады. 21-ден 7-ге 21-ді қоссақ 28 болады дедік. Азайту 21-ден 15. Сонымен есептің жауабы Y тең, көріп тұр ма? Ұзақ теңдеу болды мынау, иә. Мен сендерге түсіндіру үшін осылай ұзақ шығарып жатырмын, асықпай әрбір қадамын тастамай шығарып жатырмын, түсінікті. Кеттік. 6.21-ден не шығады? 13 шығады. Теңдеудің түбірі, шешімі осы болады. Енді осыны алып, мынау 6.21-ден 13-ті алып неге қоямыз? Мына жерге Y-ге қойып тексереміз өзіміз, шере ма? Мен уақыт алмай алып тексермей қояйын бірге. Түсінікті ғой? Уақыт алмай тексермей қояйын. Кеттік. Келесі теңдеуді шығарамыз. Енді мына теңдеуді шығарайық. Кеттік. Екі амал бар, теңнің сол жағында азайту, бөлу. Осы екеуінің қайсысы соңғы орын алады? Бөлу соңғы орын алады. Онда мына өрнек бізде бөлінді болады. Бөлудің алдында тұрған мына өрнек бөлінгіш, мынау бөлгіш, мынау бөліндінің мәні болады. Енді бөлінгіш белгісіз болса, несеміз бөлгіш пен бөліндінің мәнін көбейтеміз ғой. Иә? Не болмаса, не істеріңді білмей жатсаң, несесің? Егер қарапайым мысал келтіресің. Бөлуге байланысты, иә? Бөлуге байланысты. 10/2 = 5. Мынаның орнында 10 тұр ғой. 2/1 орнында 2 тұр. Теңнің орнында тең, бөлудің орнында бөлу, 9/2 орнында 5 тұр. Сонымен мынаның орнында 10 тұрғандықтан мына жердегі 10-ды қалай табамын деп ойлайсың. 2 мен 5-ті көбейтесің әрине. Иә, мына екеуін. Онда мына жерде де мына екеуін көбейтесің деп шешім қабылдайсың да. 12/5 + x = 2/1 + 9/2 дейсің. Қысқарады. 1, 1. 9/1 шығады. 9/1 деп жаза берейін осылай. Ары қарай. Енді мына жерде бір ақ амалға қалды ғой, сонда мынау айырма болады. Азайғыш, азайтқыш, мынау айырманың мәні болады. Бізде азайтқыш белгісіз. Егер азайтқыш белгісіз болса, не істеу керек? Азайғыштан айырманың мәнін азайту керек. Ал енді осы ережені білмей, не істеріңді білмей жатсаң, онда айырмаға мысал келтіресің. Қандай мысал? 10 азайту мысалға 8/2 деген. X-тің орнында мына жерде 8 тұр емес па? 8-ді табу үшін не істеу керексің сен? 10-нан 2-ні азайту керексің, мынадан мынаны азайтасың. Сол үшін онда мен X табу үшін мынадан мынаны азайтамын деп ойлайсың да, не деп жазасың? X тең 12/5 + 9/1 дейсің. Енді мына 12/5 пен 9/1-ді ортақ бөлімге келтіресің ғой. Жай ғана ортақ бөлімге емес, ең кіші ортақ бөлімге келтіруге тырысу керек. Бұны онша табуға болады, иә? Мына екеуінің бөлімдерінің үлкені 12 ғой. 12-ні 12-ге қосамыз. 24, 24 9-ға бөліне ма? Бөлінбейді. 24-ке тағы 12-ні қосамыз. 36. 36 9-ға бөліне ма? Бөлінеді. Онда ең кіші ортақ бөлімі 36 болады. Мұнда 3-тен бересің, мұнда 4-тен бересің. Сөзі не болады? Мен жалғастырып шығара берейінші. Ары қарай. 36-дан 3 пен 12-ні көбейтеміз, 36. 5 пен 3-ті көбейтсек 15 болады. Азайту 36 болады бөлімі. 4 пен 9-ды көбейтсек, 4 пен 1-ді көбейтсек 4 болады. Енді мына жерде не шығады? 36-дан 11 шығады. Теңдеу шешілді. Енді мынаны қай жерге? Мынаны көріп тұр екен ғой. X-тің орнына қойып тексеріп аласың ары қарай, иә? Астын сызып мына жерге жазып, иә? Оны өздерің сезіндер. Так, назар қойып тыңдағандарыңа рахмет, сау болыңдар.